от, жалын, алау. Кішкентай ғана шақпақ тастан ұшып шығып, жер шарына әсер етердей алапат қуатқа ие болатын құдіретті күш. Ол жарық, ол жылу, ол қуат, ол өмір қайнары. Ел шетінен түре тиісіп, ел ішінен береке қашырған жау хабарын біздің баһадүр бабалар дәл осы от арқылы діттеген жеріне жеткізе алған екен. Маңғыстаудың ойына тегіс жар салдырған сол отты ел ұран от деп біледі екен. Отпантаудан ұран оттың жарқылы көрінген сәтте еркек кіндікті ел қорғауға аттанады екен. Ал күні бүгін Отпантаудан жағылар алаудың аты да, заты да өзгерді. Алауды халқымыз бірлік оты деп әспеттейді. Ал бірлік отының маңызы жер бетіндегі қазақтың баласын татулық пен тұтастыққа шақыру. Отпантаудың ұшар басына алаулатып бірлік отын, татулық отын, тұтастық отын жаққан сәтте, сол жалынның ұшқыны қазақ баласының жүрегіне дариды. Сол алтын ұшқыннан әр жүрекке шұғыла шашырап, бар қазақ, бір қазақ боп, бір тілекке жұмылады. Лаулай бер, бірлік оты, дүркірей бер, амал тойы! Жыл басы, мезгіл басы, амал мерекесі негізі түгел түркі халықтарына ортақ той ғой. Дәл бүгінгі тойымызға да жан жақтан қаумалап келіп тұрған шетелдік, яғни түркі мемлекеттерінен келіп тұрған бауырларымыз баршылық. Ендеше, Әзірбайжан, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркия елдерінен келіп тұрған түбі бір түркі жұртының азаматтарын, елден өнер оздырған саңлақтарды ортаға шақырайық. Отпантаудың етегінде түгел түркінің ұлысы бірігіп, бұрын соң болмаған өнер дуын қыздырайық. Амал құтты болсын, бір туғаным қазағым. Татулық тойы бітпесін. Түркіге ортақ мерекеміз жасай берсін. Бірлігіміз берік болсын. Амал мерекесі құтты болсын. Наурыз, наурыз жыл басы, жүрек көрісіп сырласып, көктен күн тұрсыншы нұр шашып, берекелі қазақ ел.